Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид, сурдо отырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қаратал ауданына жаңа әкім тағайындалды. Бұл лауазымды енді Ерлан Шойұлы Исабеков атқарады. Вакцина коронавирустан сақтанудың бірден бір жолы. Бүгінде облыста 30 эгу-пункты қызу жұмыс істеп жатыр. 20 жылда 8 мәрте ел чемпионы, волейболдан Жетісу әйелдер командасы Павлодарда өткен ел біріншілігінде 2-ші орын иеленді. Кадрлік тағайындау. Бүгін Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің келісімен жергілікті мәслихат депутаттары мақұлдауымен Қаратал ауданына жаңа әкім тағайындалды. Алматы облысының әкімін өкімімен бұл лауазымды енді Ерлан Шойұлы Исабеков атқаратын болады. Экс-әкім Қайрат Болдыбаев әкім ұйғарымымен басқа қызметке ауысты. Ерлан Исабеков 1977 жылы туған Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің түлегі. Болашақ бағдарламасымен ақштың Джорджтаун университетінде білім алған. Қолданбалы математика саласының маманы, экономика магистры. Еңбек жолын мұғалім болып бастаған. Әр жылдарда Қазақстан Республикасы мемлекеттік кірістер министрлігінде, кедендік кірістер департаментінде, Қазақстан Республикасы қаржы министрлігінің кедендік бақылау комитетінде жауапты қызметтер атқарды. Қазақстан Республикасы премьер-министрлігі кеңсесі әлеуметтік экономикалық бөлімінің бас сарапшысы болған. Республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөнінде есеп комитетінде, Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінде бірқатар лауазымдарда болған. 2018 жылдың сәуірінен Ақмола облысы Егіндікөл ауданының әкімі қызметінде тін. Енді міне 44 жасында өмірлік білімі мен тәжірибе жинақтап, өз туған жерін басқару бақыты бұйырды. Амандық Аббасұлы Қайрат Болдыбаевтың құнды кадр екенін айтты. Қаратал ауданын дамытуға айтарлықтай үлес қосқанын атады. Ал жаңа әкім, жас әкім Ерлан Исабековтың бай тәжірибесін тиімді пайдаланып, ауданды жаңаша басқарып, жаңа деңгейге шығаратынына сенім білдірді. Қайрат Найманбайұлына бірталай жұмыстар атқарылды. Мен берген тапсырманың бәрін дұрыс орындады. Поэтому Қайратқа мен рахмет айтып, қазір басқа жұмысқа ауысады. Енді Ерлан Шойұлы туралы айтсақ, оған жерін білесіңдер. Қараталаудан өздеріңіздің жерлестеріңіз. Ол үлкен бақыт туған жеріңе кеп, үлкен басшы болу. Өз туған еліме қайтып келуіме өте қуаныштымын. Құрметті Амандық Аббасұлы, құрметті депутаттар, маған осы күні қолдау көрсеткеніңіз үшін алғысым шексіз. Ең бірінші сол елбасы, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы қойған тапсырмаларды, өзіңіз қойған тапсырмаларды бұлжытпай орындауға міндеттенеміз. Кеңес соңынан облыс әкімі Ерлан Исабековті қызметтік креслосына отырғызды, сәттілік тіледі. Қараталдық қарттар жағы ақпатасын берді. Туған елімен жерін дамытуға қатысты әр бастамасын қолдауға әзірліктерін жеткізді. Сарыөзек ауылдық округ әкімінің аппараты е-лицензиялау ақпараттық портал арқылы 12 қызмет түрін көрсеткен. Тұрғындардың өтініштерін электронды түрде қабылдау қаңтар айынан басталыпты. Жалпы әкімдік сауда саттық пен аукциондарды талап етпейтін мемлекет меншігіндегі жер учаскесін алу мен жердің учаскесінің нысаналы бағытын өзгерту бойынша өтінішті онлайн қабылдайды. ЕГОФ пен е-лицензиялау порталының тілін білмеген адамға өзін өзі қызмет көрсету бұрыш арқылы көмек көрсетуге дайын. Айта кету керек, жалпы округ әкімдігі үш мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Сарыөзек ауылдық округ әкімінің аппараты мемлекеттік мекемесінде мемлекеттік көрсетілетін қызмет бойынша онлайн тұрғындарды онлайн қабылдаймыз. Өзіне өз қызмет көрсету бойынша биылғы 2021 жылғы онлайн түрде анықтама 340 анықтама берілді. Ал жаңағы мемлекеттік көрсетілетін қызмет бойынша 29 жаңағы қызмет көрсетілді онлайн түрде. Бағаның негізсіз өсіп кетпеуі назарда. Бұл бағытқа биыл өңір қазынасынан 3 миллиард теңге бөлінген. Оның 2,3 миллиард теңгесі жеңілдікпен несие беруге жұмсалады. Қаржының мақсатты игерілуі мен қымбатшылықтың алдын алу жұмыстары бүгін Жетісу медиа ақпарат алаңында айтылды. Ақпарларынша өткен жылдың наурыз айынан бастап тұрақтандыру қоры арқылы 7400 тонна өнім сатылған. Өткізілген өнімнің басым бөлігі бірінші сұрыпты бидай ұны.
Облыстағы 55 наубайханадан нан бағасын өсірмеу мақсатында арзандатылған онымен қамтамасыз етілген. Тағы бір айта кетерлігі, бүгінгі күнге дейін әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өндіруші 10 кәсіпкерлік субъектісімен келісім шарт жасалыпты. Нәтижесінде олар сөрелердегі ас-ауқатқа қажетті өнімдерді құнын шарықтатпау мүмкіндігін жасап отыр. Бүгінгі таңда 1278 тонна товары бар тұрақтандыру қорында. 2,3 миллиард теңгеден 1,6 миллиард теңге игерілді. 10 субъектілерге несие берілді. Бүгінгі таңда 1278 тонна товары бар тұрақтандыру қорында. Пандемия кезінде Текелі қаласы өз экономикасын тұрақты сақтап тұрды. Өнеркәсіп пен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері тоқтаусыз жұмыс істеді. Кәсіпорындар жабылу, жұмысшыларды қысқарту дерегі тіркелген жоқ. Азық-түлікпен қамту алға қойылды. 4 наубайхана тоқтаусыз жұмыс істеп, халықты асатасымен қамтып отырды. Бұл наубайхананың ашылғанына 16 жыл. Аталған мекеме мұны қаладағы осы уақыт аралығында жұмысын тоқтатпаған шағын кәсіпкерліктің бірі. Індетке байланысты жарияланған төтенше жағдай кезеңінде де үздіксіз жұмыс істеді. Мұнда 10 жұмысшы бар. Олар санитарлық талапты қатаң сақтады. Қорғаныс құралдарымен антисептиктермен қамтылды. Кезектесіп халыққа күніне 1000-нан аса бөлке нан дайындады. Дүкендерге жөнелтті. Тұрғындарға да қайырымдылық танытты. Жұмысшылар бәрі ПЦР өтті, сан книжкасы бәрі уақытысымен өтуде. Карантин кезінде әр жұма сайын тегін нан таратылды, нанымыз 6 түрлі нан піседі. Енді осы өзіміздің өңірге, Малиновка ауылына, Қарабұлақ ауылына, Талдықорған қаласына, Жетісу ауылына, осы Текелі қаласын нанмен қамтамасыз етіп отырмыз. Күніне 1200 булка нан шығарамыз. Бұл наубайханада карантин кезеңде халыққа түсіністік танытып, баға тұрақтылығы сақталды. Мәселен, бір бөлкен нан құны 90 теңгеден саудаланды. Бірақ соңғы 2 айдан ұнның бағасы қымбаттауына байланысты нан құны да көтерілді. Яғни 100 теңгеден қазір саудаланып жатыр. Текелде 4 наубайхана бар. Індет күшейген уақытта олар тоқтаусыз халыққа қызмет көрсетті. Моноқала аумағындағы елді мекендерді асатасымен қамтыды. Жалпы шаһардағы шағын және орта кәсіп иелеріне мемлекеттен тиімді қолдау көрсетілуде. 3 жыл негізгі салықтан босатылып, үстемақысы төмен несие алды. Істерін ілгерілетіп, кәсіптерін дөңгелетті. Банктерден 6%-тік өсіммен несие алып жатыр. Бүгінгі күнге дейін қаламыздағы 20 жеке кәсіпкер 70 миллион теңге көлемінде несие алды. Былтырғы жылы 86 кәсіпкеріміз 47 миллион көлемінде грант алды. Осы мақсатта 2021 жылға 30 адамға 175 миллион теңге қаржы көзделіп отыр. Айта кетейік, Кеншілер қаласында 1455 шағын орта бизнес субъектісі бар. Пандемия кезеңінде олардан бөлек шаһардағы ірі өнеркәсіп орындары үздіксіз жұмыс істеді. Індет кесірінен қысқартылған жұмысшылар мен жабылған кәсіпорындар жоқ. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Елдегі COVID ахуал өткен тәулікте 2077 адамнан вирус анықталды. Бұл пандемия басталғалы рекордтық көрсеткіш. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше ең көп жағдай Алматыда тіркелді. Шаһарда бір күнде 600-ге тарта тұрғыннан коронавирустық инфекция анықталған. Бұдан бөлек Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматы облысында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Қауіпті дерт әсіресе осы үш аймақта өршіп тұр. Осыған байланысты жергілікті билік шектеу шараларын күшейткен. Жалпы елде індетті жұқтырғандар саны 297 мыңнан асты. 3 мыңнан астам адам дерттен көз жұмды. Вакцина вирустың алдын алады. Індетке қарсы екпе өңірде кезең-кезеңімен жүргізіліп жатыр. Ескелді ауданында алғашқы лекте вакцинаны медицина қызметкерлері мен құқық қорғау саласының қызметкерлері алды. Қазір олардың жағдайы қалай? Тілшіміз тілдесіп қайтты. Бүгінге дейін Ескелді ауданындағы 300 тұрғын коронавирусқа қарсы екпе алды. Бірі алдыңғы шептегі медицина қызметкері Анастасия Бормытова. Ол вакцинаның жоспарлы екі кезеңінен де өткен. Қазіргі жағдайы жақсы, қызметін атқарып жүр. Дәрігердің айтуынша, алдағы уақытта оның отбасы мүшелері де вакцина алуға ниетті.
Я считаю, что вообще... Менің ойымша вакцинация бұл вируспен күресудің өте жақсы тәсілі. Екпе алғаннан кейін жұбайым мен анам менің өзімді қалай сезінетінімді бақылады. Кейін кер әсері жоқтығын көріп, олардың да екпе алғылары келеді. Тіпті таныстарымда вакцина арқылы вирустан қорғануға мүмкіндік барына сене бастады. Қоғамдық тәртіпті қадағалайтын азаматтар үшін де вакциналу маңызды. Бұхарамен үнемі байланыста, сондықтан сақтық қажет. Ескелді ауданындағы тәртіп сақшылары тегіз вакцина алып жатыр. Бірі Айдос Есімбеков, ол алғашқы екпесін 20 наурызда алыпты. Енді үш апта өткесін екінші вакцинаны алуым қажет дейді. Ковидтің кең таралуына байланысты біздің жұмыс халықпен тікелей қарым-қатынаста болғандықтан сақтану мақсатында COVID-19-дан екпесін алдық. Қазіргі таңда екінші кезеңі 11 сәуір 2021 жылы екінші екпені аламыз. Мына COVID-19-дың көптігіне байланысты, сонымен қатар Алматы облысы қызыл зонаға кіргеніне байланысты барлық халықты сақтандыру шараларын қолданып, көп адамның жиналған жерлеріне бармауларына шақырамыз. Пандемия басталғалы бұл ауданда 447 адам вирус жұқтырған. Оның 98% індеттен айығып, қатарға қосылыпты. Ал жыл басынан бері 117 тұрғын провизорлық бөлімде ем қабылдаған. Қазіргі уақытта ауруханада COVID-19-ды жұқтырған 26 науқас жатыр. Аурухананың бас дәрігерінің айтуынша, емханада халықты емдеуге мүмкіндіктің бәрі бар. Дәрі-дәрмектер бәрі жеткілікті. Біз антибиотики бар, антикоагулянты бар. Түгіл необходимы дәрілгер бар. Декабрьде көбісі, ой, вакцина жаман, ол біз алмаймыз деген сондай сөз болған. Қазір уже население айтат, қашан вакцина келет. Біз өзіміз саламыз, өзіміз келіп саламыз, соны сұраватыр. Вакцина алу ерікті, әркім денсаулығы үшін таңдауды өзі жасайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Вакцина қаран індеттен сақтанудың бірден бір жолы. Бүгінде өңірде 30 егу пункты қызу жұмыс істеп жатыр. Олардың көмегімен 19 мыңға жуық жетісулықтың иммунитетті жасанды жолмен күшейтілді. Ешбірінде ресейлік Спутник V препаратының кері әсері байқалмапты. Жанар Мықтыбаева журналист. Корона індетке қарамастан халыққа ақпар таратуда алдыңғы шепте жүргеннің бірі. Яғни індетті жұқтыру қаупі жоғары. Сондықтан вакцинаны алдыңғылардың бірі болып алған. Екі компонентінде ақпан айында салдырыпты. 2 февраль күні өзіміздің қалалық ауруханаға барып, тіркеліп, сол вакцинаны алдым. 21 күн өткеннен кейін барып, екінші кезең вакцинаны алдым. Бір жарым айдың ішінде өз-өзімді жақсы сезіндім. Вакцина алғаннан кейін мен үшін айтайын ауырған жоқ бұл. 1-2 күн ғана аллергия ретінде басым ауырды, кішкене тым ауыраттым, басқа күндері жақсы жүрдім. Тілші екпені өз үшін емес, өзгенің қауіпсіздігіне бола алдым дейді. Індетті жұқтырмаудың бірден бір кепілі де осы вакцина екенін айтады. Ең алдымен бала шағамды ойладым, қарт әкемді ойладым. Өйткені мен үйге жаман ауруды алып келуден қорықтым. Сондықтан алдымен Құдайға, одан кейін дәрігерлерге сенем, шын айтам. Сондықтан мен ойламаймын, что бұл вакцинаның бір жаман жағы бар деп. Вакцина ол адамдарды осы жаман аурудан қорғау үшін жасалған нәрсе. Адамдар қорықпай вакцинаны алсын. Өйткені вакцинасыз біз осы жаман ауруды, COVID-19-ті біз жеңе алмаймыз. Өңірде вакцинациялау жоспарға сәйкес кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Бүгінде әрбір қала ауданда 30 егу пункті тұрғындарды қабылдауда. Шалғай ауылдар үшін 27 жылжымалы бригада жұмылдырылды. Жалпы екпе науқаны басталғалы 18221 тұрғынның иммунитеті жасанды жолмен күшейтілді. Мамандардың айтуынша екпенің кері салдары жоқ, тек дене қызуының көтерілуі. Ине орнының ісуісінде белгілері болуы мүмкін, бірақ одан қорықпау керек. Бұл қалыпты жағдай. Сенбі күндерде жұмыс жасататын болып жатырмыз екпе пункттарын, өйткені
адамдар келе жұмыста болып шыға алмайтындар сенбі күні егілуіне болады. Сондай жағдай жасалып жатыр қазіргі кезде егуге. Өйткені енді бір жыл бойы пандемияның жағдайында өмір сүріп жатырмыз ғой. Содан құтылудың енді бірден бір жолы жағы вакцинамен егілу. Адамдар осы вакцинаны алғаннан кейін біріншісін алып, екіншісін алғаннан кейін 21 күн, 20 күннен кейін иммунитет толығымен пайда болады. Сондықтан оған дейін адам өзін өзі сақтанып жүру керек. Бүгінде облысқа тағы 13500 доза екпе әкелінді. Барлығы да жетісулықтарға тегін және ерікті түрде. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Балалар психиатриясы мамандығы бойынша гранттар саны көбейді. Бұл жөнінде 2 сәуір бүкіл әлемдік аутизм мәселесі туралы ақпарат тарату күніне арналған брифингте мәлім болды. Ана мен баланың денсаулығын қорғау департаменті директорының орынбасары Олжас Қақов осындай ақпар айтты. Жалпы әлемде аутизмнен зардап шегетін балалар саны көп. Сол себепті денсаулық сақтау ұйымдарында балалар психиатрларының саны артып келеді. Министрлік соңғы 2 жылда психиатрия бағыты бойынша бюджеттік гранттар санын көбейтті. 2021 жылы психиатрия балалар психиатриясы мамандығы бойынша 150-ден аса адам оқуын тәмамдайды. Сондай-ақ ел бойынша психикалық 17 орталық жұмыс деп тұр. 2018 жылдан бастап 20 жыл аралығында қалалық амбулаториялық және емханалық ұйымдарда 71 бастапқы психикалық денсаулық орталығы ашылған. Ауылдарда 219 психикалық денсаулық сақтау кабинеті бар деді ведомство өкілі. За указанный период было развернуто 3. Осы аталған жылдары балалар үшін 65 орындық 3 күндізгі бөлімдер ашылды. Қарағанды облысында және Шымкентте балаларға арналған медициналық әлеуметтік 16 орталықтар ашылды. Ауруханаға жатқызылған балалар саны азайды. 2017 жылы 1032 болса, 2020 жылы 857. Сондай-ақ денсаулық сақтау ұйымдарында балалар психиатрларының саны 65-тен 97-ге дейін ұлғайтылды. Яғни республика бойынша 49%-ға көбейді. Пандемия кезінде перинаталды өлім жетім көбейді. Ал Мысырда патшайымдар мен перғауындар сепкен ежелгі әтір брендке айналуы мүмкін. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Мысырда патшайымдар мен перғауындар сепкен ежелгі әтір қолданысқа қайтадан енгізіледі. Ғалымдардың пайымдауынша ежелгі Мысыр елінің көне қаласы Есу отаны болған екен. Археологтар сұйықтықты 3 жыл бұрын ескі парфюмерлік бөтелкелердің сынықтарынан тапқан. Сол сәттен бастап жергілікті химиктер мен парфюмерлер хош иістерді қайта өндіруге кіріскен. Енді міне әтір жасап шығарушылар ежелгі иісуларды қайта қайтаруға талпынып жатыр. Тарихшылар ежелгі әтірді жасаудың әдісін қайтаратын болса, жаңа бренд пайда болады. Пандемия кезінде әлемде аналар өлімі мен перинаталдық өлім деректері көбейген. Британдық ғалымдар 40 түрлі зерттеу нәтижесіне сүйене отырып, осындай қорытындыға келіпті. Зерттеу әлемнің 17 елінде жүргізілген, оған 6 миллионнан аса жүкті әйел қатысыпты. Ескерте кетейік, бұл зерттеулердің кейбірі пандемияға дейін жүргізілген. Ғалымдар оларды салыстырған, нәтижесінде соңғы бір жылда аналар мен перинаталдық өлім саны шамамен 35%-ке өскен. Мамандар қайғылы оқиғалардың барлығы коронавируспен байланысты емес екенін айтады. Ресей әлемде алғаш болып жануарларға арналған коронавирусқа қарсы вакцинаны тіркеді. Препарат Карнивак Коп деп аталады. Вакцинаны Ресейдің малдәрігерлік және фитосанитарлық қадағалау жөніндегі федералдық қызмет ғалымдары жасаған. Екпе осы айдан бастап жаппай өндіріле бастайды. Вакцина өткен жылдың қазанынан бері бірнеше рет сынақтан өткізілген. Тексеріс жұмыстарына мысықтар, иттер, қарагөзендер, түлкілер мен басқа да жануарлар тартылған. Нәтижесінде вакцина салдырғандардың барлығында коронавирусқа қарсы антиден 100% деңгейінде пайда болыпты. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Мың айдан да қайырлы Рамазан айына санаулы күн қалды. Биылғы ораза 13 сәуірде басталып, 12 мамырға дейін жалғасады. Ауыз бекітіп ниет еткен жамағат мамырдың 8-нен 9-ына қараған түні Қадір түнін қарсы алады. Ал ораза айт мамырдың 13-інде тойланады. Құлшылық қылып сауапты іске амалға асқан көпшілік тір жан басына 420 теңге болып белгіленді. Оны кез келген адам шама шарқынша бере алады. Пітір садақаның мөлшері 2 келі онның орташа бағасымен есептеледі. Ал онның бағасын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қала және облыс өкілдіктерінің берген мәліметі негізінде анықталды.
Сандық технология жетістіктері сақтыққа сеп Алматы облысы тұрғындары Дәрмен атты мобильді қосымшаны пайдалана бастады. Дәрмен ауарайының құбылуы туралы дер кезінде ақпарат беруімен құнды. Қолданылуы оңай қосымшаны жетсу жұртшылығы белсенді түрде пайдаланып келеді. Себебі Алматы облысы табиғи және техногенді қауіпті аймақ. Сондықтан да күн райындағы қандай да бір қауіпті өзгерістер ең алдымен Дәрмен қосымшасы арқылы тарайды. Тұрғындар барлық төтенше жағдайлар туралы мәліметтерді бірінші болып білуге мүмкіндік алады. Жалпы жыл сайын құтқарушылар пультіне көмек сұрап 6000-ға дейін қоңырау түседі. Басым бөлігі табиғи апаттар туралы. Бұл мобильді қосымша арқылы біз тұрғындарға жаңағы дауылды ескертулер туралы ақпаратты, жолдың ашылуы, жабылуы және басқа да көптеген төтенше жағдай туралы мәліметтерді бере аламыз. Бұл мобильді қосымшаның артықшылығы, ол яғни сіздердің тұрғындардың ақпаратты тез уақытта алуы болып табылады. Қосымшаның тиімділігін өңірдің 5000-нан аса тұрғыны жоғары бағалап үлгерді. Солардың бірі талдықорғандық Таир Туғанбаев. Оның айтуынша, бұрқасын жел, боран туралы ақпаратты уақытылы хабарлаудың арқасында жолға шықпақ болған ол қар құрсауынан сақтанып қалды. Мен осы бір екі ай бұрын достыққа барайын деп едім. Маған Дәрмен программасынан уведомление келді. Учарал достық жолы жабық деп. И сосын мен естідім новостидан, что жол жабық, машиналар қар басып қалған. Айта кету керек, Дәрмен үш тілде қол жетімді. Қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде ақпарат алуға болады. Ал оны жүктеп алу тіптен тегін. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Жетісулық қыздар волейболдан әйелдер құрамасы арасындағы ел біріншілігінде екінші орыннан көрінді. Павлодарда өткен республикалық жарысқа 8 команда қатысып бақ сынаған еді. Естеріңізде болса, былтыр ел чемпионаттарында, яғни Жетісу қыздары финалдық кездесуде өскемендік Алтай командасына жол беріп қойған. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли волейболшы қыздармен Алматы қаласында жүздесіп, Амандық Баталовтың алғыс хатын табыстады. Ақ сәлемін жеткізді. Бұл құрметтен бапкерлерде құралақан қалған жоқ. Зор құрмет көрсетілді. Естеріңізге сала кетсе, құрылғанына биыл 20 жыл толған аталмыш құрама өз тарихында 8 мәрте ел чемпион атанды. Биылғы 20 жылдығымызға орай бірінші кезекте жетісулықтарды құттықтағым келеді. Әрине, біздің ұжымға үнемі қолдау көрсетіп отыратын аймақ басшысы Амандық Баталовқа да алғысымыз шексіз. Өкінішке орай осы жолы біз жеңісті қолдан беріп қойдық. Енді алдағы уақытта барымызды салып, кеткен кемшілікті түзеп, Жетісу жұртының күткен үмітін ақтаймыз деп уәде бергім келеді. Бүгін Ақтөбе қаласында суға жүзуден республикалық турнир басталды. Ол Қазақстан жастар ойындар аясында өтіп жатыр. Спорттың осы түрі бойынша еліміздің барлық өңірінен үздік деген атлеттер жиналды. Бұл тізімде Алматы облысының құрама командасы да бар. Жерлестеріміз бабында дейді жаттықтырушылар. Олар брас, баттерфлей, арқамен және еркін жүзу стилінде өнер көрсетеді. Жалпы 4 күн бойы өтетін бәсекеде спортшылар 100, 200, 400, 800 және 1500 метр қашықтық бойынша жүзіп мықтыларын анықтайды. Үздік шыққандар еліміздің жаңа құрамасына жасақталмақ. Одан кейін Азия чемпионатында бақ сынайды. Жүзуден 5-ші жастар спорттық ойынына қатысудамыз. Алматы облысының құрама командасы 12 ұл бала, 8 қыз баламен қатысуда. Жалпы жоспарлану 3-4 медаль жоспарда. Енді мүмкіндік болса, одан да көп медаль аламыз деген ойдамыз. Жастар ойынның алдында бір апта Ақтөбе қаласында дайындық оқу жаттығу жиынын өткіздік. Қазір ауыр атлетикадан Қазақстан құрамасы Талғар өңіріндегі тау бөктерінде жүр. Олар мұнда кеңейтілген оқу жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Негізгі мақсат Азия чемпионатына командалық есепте жүлдегер атану. Құрлық біріншілігінің сәуірдің 15 күні Өзбекстан астанасы Ташкент қаласында өтеді. Еліміздің бас командасында 6 жетісулық зілтемірші дайындалуда. Барлығына ерекше сенім артылып отыр. Өйткені бұл атлеттер осыған дейінгі халықаралық жарыстарда топ жарып жанкүйерлерін қуанта білген. Қазірде бабында. Айта кетейік, Азия чемпионаты Токио Олимпиадасына лицензия таратады. Шесть Алматинской области, это Ибрагульнур.
Қазақстан құрамасында Гүлнұр Ыбырай, Зүлфия Чиншанло, Егор Сон, Алексей Дроздов, Сайрамкес Ақмолда және Абылай Ауылханов сынды жетісулық атлеттер өнер көрсетеді. Бұл тізімде Зүлфия мен Егор Сон олимпиада лицензиясын жеңіп алады деген ойдамыз. Сонымен бірге Абылай Ауылхановтың жолына үлкен үмітпен қарап отырмыз. Жас перспективалы зілтемірші былтыр жасөспірімдер арасында әлем кубогын иеленді. Биыл ерлер қатарында да жүлдегер болады деп сенеміз. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Аман сау болыңыздар.